Аса қамқор, ерекше мейірімді Алланың атымен бастаймын. Аят: Сендер Аллаға шүкіршілік білдіріп, иман етсеңдер, Алла сендерді азаптап қайтеді? Алла өзіне шүкіршілік еткендердің қарымын еселеп қайтарып, қисапсыз нығметке, мол сауапқа бөлеуші һәм шексіз ілім иесі. Хадис: Қанағатшыл бол, өйткені қанағат – түгелмес қазына. Дұға: Бізді шексіз нығметтеріңе бөлеп, әр қандай жамандықтан қорғаған Алла Тағалам, өзіңе сансыз шүкіршілік айтамыз. Егер мейірімің ашуыңнан жоғары болмағанда, сөзсіз мен сенің мейіріміңе емес, ашуыңа лайық болар едім. Мақал: Қанағат қарын тойғызады, қанағатсыз жалғыз атын сойдырады.